Мемлекеттік басқару академиясының базасында жыл басынан бері 972 мемлекеттік қызметші біліктілігін арттырған. Жоспарға сәйкес 1001 адам оқытылуы қажет. Осы мақсатта мамандарға арнайы семинарлар мен қайта даярлау курстары ұйымдастырылуда. Бұл әкімшілік лауазымды қызметкерлердің жоғары білікті кәсіби маман ретінде қалыптасуына мүмкіндік береді. Академия мемлекеттік әкімшілік қызметке алғаш кірген мамандарды стратегиялық ойлауға бірыңғай құзыреттілік шеңберін көтеруге ықпал етеді. Болашақ құзыреттіліктер мен өңірлік компоненттерге басымдық береді. Қазіргі пандемия жағдайында мемлекеттік қызметшілерді оқыту үрдісі онлайн форматта жүргізіледі. Академия цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарлама шеңберінде цифрлық академия жобасын жүзеге асыруда. Бұл академияны мемлекеттік қызметшілердің ақпаратты құзыреттілік орталығына айналдыру болып табылады. Оқу барысында таңдаушылар 40 академиялық сағаттық білім алып, өз қызметін тиімді басқарудың интуитивті және логикалық тәсілдерін дамытады. Жоғары және жобалық тапсырмаларды дайындайды. Жобаларын әзірлеп, комиссия мүшелерінің алдында қорғайды. Қазіргі таңда филиалда жобалық менеджмент бойынша сертификатталған 2 қызметкер бар. Сондай-ақ мемлекет қызметшілерінің кәсіби деңгейін жоғарылату мақсатында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет, жобалық басқару, халықпен өзара қарым-қатынас мәдениеті, жұртшылық алдында жария сөз сөйлеу, көшбасшылық және эмоциялық интеллект, өзгеріс енгізетін көшбасшылардың жүйелік ойлауы, латын графикасы негізіндегі ресми жазылым сияқты дәрістерді филиалымыздың білікті профессорлары мен доценттері және арнайы сырттан шақырылған мамандар, яғни олар өздеріңіз іспеттес осы журналистер болуы мүмкін, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері және мемлекеттік қызметкерлер болуы мүмкін, сонымен қатар бизнес салаларының өкілдері болуы мүмкін.